егер де мен сол дәнекерлеуші болып жұмыс істеу үшін мен нені білуім керек, мен кәсіптік стандарт арқылы соны біле аламын. Кейбір жұмыс берушілер келешекте өзіміздің жұмысқа алар кезде 86% жұмыскерлерді жасанды интеллекті дағдыларын меңгерген мамандарды аламыз деп жатыр. Қазіргі кезде былтырғы жылы жалпы европалық дағдылар классификаторының негізінде өзімізге жаңағы цифрлық дағдылар банкін жасадық. Баршаңызға сәлем, Еңбек Токсқа қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің спикер Жүнісов Ернат Ғапуұлы елімізде ұлттық біліктілік жүйесін дамытумен айналысады. Ернат Ғапуұлы, қош келдіңіз. Жалпы ұлттық біліктілік жүйесі деген не? Ол бізге не үшін керек? Және қарапайым адам оны қалай түсінуі тиіс? Енді ұлттық біліктілік жүйесі Қазақстандағы ең бір басым бағыттардың бірі деуге болады. Өйткені экономика саласындағы білім беру, жаңағы еңбек нарық және экономиканы байланыстыратын басты мемлекеттік механизмнің бірі. Ұлттық біліктілік жүйесі негізі бізде қалыптасудың өзі 2012 жылдан бастап қалыптасты. Ол кезде техникалық және кәсіптік білік деңгейінде ғана кәсіптік стандарттар әзірленіп, жаңа қадам бастық. 15 жылдары біз бұны еңбек кодексіне енгіздік, ұлттық біліктілік жүйесі туралы негізгі бағытта. Сол арқылы біз кәсіптік стандарттарды реттеп, атамекен жалпы осы жүйеге жауап берді 22 жылға дейін. 23 жылдан бастап заң қабылданды. Заңда нақты әрбір осы жүйеге қатысты органдардың міндеттерін анықтап берді. Нақты 3 басқару жүйесі бар қазір ұлттық біліктілік жүйесінің. Ұлттық біліктілік органы ол мемлекет тарапынан әкімшілік басқарады. Екінші мемлекеттік орган жауапты біз еңбек министрлігі және ұлттық біліктілік органы бар біздің еңбек министрлігінің ішінде. Үшінші бұл мемлекеттік органдар және де мемлекеттік органдардың жанында салалық кеңестер құрылған. Осы 3 жүйе арқылы ұлттық біліктілік жүйесі бүгінгі басқарылып отыр. Ұлттық біліктілік жүйесі әрине дамыған елдерде өте жақсы жолға қойылған. Мысалы, Евроодақтардың бәрінде ұлттық біліктілік жүйесі білім мен еңбек нарығының арасын байланыстырып отыр. Сол сияқты Кореяда, Түрцияда бұл сала жақсы дамып келе жатыр. Бізде осы жүйені қолға алғанымызға нақты 2 жылдан асты үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр осы бағыттар бойынша. Бұл енді жаңа өзіңіз айтып өткендей, басқа азаматтарға оқу орындарына не береді дегенбіз. Бұл біріншіден еңбек нарығындағы біліктілік талаптарын реттейді. Яғни кез келген адам қандай дағды меңгеру керек, қандай білімі болу керек, яғни қандай құзыреттілікті меңгеру керек екені бәрі осы біліктілік талаптар арқылы жүзеге асырылады. Бұрын кезде білім саласында бөлек өзі жұмыс жасады, еңбек нарығы бөлек жұмыс жасады. Осының бәрі қазіргі кезде ұлттық біліктілік жүйесі біріктіріп бір сарынға келтіріп отыр. Мысалы, мен дәнекерлеушімін. Ұлттық біліктілік жүйесінде менің орным қандай, және мен оны қалай қолдана аламын? Енді ұлттық біліктілік жүйесіндегі бірнеше инструменттер бар, соның бірі кәсіптік стандарттар деп аталады. Жаңағы өзіңіз айтып отқан дәнекерлеуші, оған қойылатын талаптар сол жаңағы кәсіптік стандарттар арқылы реттеледі. Енді кәсіптік стандарттарға келетін болсақ, кәсіптік стандарттар бұл жаңағы еңбек нарығының тілі деуге болады. Кәсіптік стандарттар арқылы біз сол дәнекерлеушіге қойылатын білімдік деңгейі, қандай деңгейде болу керек, екінші оған дағдысы, қандай жаңағы білімі болу керек, дағдысы болу керек, сосын құзыреті болу керек. Соның бәрі осы жерде көрсетіледі. Мысалы, дәнекерлеуші дегенге бәрі ойлайды тек қана бір жаңағы дәнекермен жұмыс жасайтын деп. Ол жерде ол дағдылардың ішінде жаңағы металдың қалыңдығы, сосын техника безопасность дейміз. Соның бәрі сол дағдылардың дәнекерлеудің ішінде талаптары жазылады. Енді кәсіптік стандарттар көбісіміз түсінбей жатамыз, ол жай ғана құжат деп. Кәсіптік стандарт біріншіден жұмыс берушіге не береді? Жұмыс берушіге ол өзіне келетін маманның қандай дағдымен келді, оған қандай талаптар қоюым керек, сол арқылы құжат арқылы, кәсіптік стандарт арқылы біледі. Ал оқу орындары сол кадрды даярлау үшін осы кәсіптік стандарттарға бүкіл жаңа дағдыларды сол жерге енгізу керек.
өйткені еңбек нарығына сәйкес келу керек. А егер де мен сол дәнекерлеуші болып жұмыс істеу үшін мен нені білуім керек? Мен кәсіптік стандарт арқылы соны біле аламын. Яғни кәсіптік стандарт бұл білім беру жүйесі мен еңбек нарығын байланыстырушы ортадағы құрал болып табылады. Және де мысалы әрбір адам өзінің еңбек жолындағы мансабын сол ұлттық біліктілік жүйесі арқылы, кәсіби стандарттардағы талаптар арқылы анықтай алады. Бүгінгі күні енді жаңағы ұлттық біліктілік жүйесінің бір инструменті ретінде ұлттық біліктілік шеңбері деген бар. Ұлттық біліктілік шеңбері ол нақты жаңағы азаматтың қандай дағдыны меңгеру керек. Осы дағдыны меңгергеннен кейін біраз жұмыс істегеннен кейін кім болып әрі қарай мансабын өсіруге болады. Немесе сол мансап өсу үшін қанша жыл стажы болу керек, еңбек өтілі болу керек. Қосымша қандай дағдыларды меңгеру керек, бәрі ұлттық біліктілік шеңберінде көрсетілген. Біз былтырғы жылы ұлттық біліктілік шеңберін Европалық ұлттық біліктілік шеңберінде қайта қарастырдық. Ол 8 деңгейден тұрады. Яғни қарапайым біліктілік жоқ маманнан үлкен басқарушыға дейін осы ұлттық біліктілік шеңбері аясында қаралады. Мысалы, бәріміз бір салада, бір кәсіпорында жұмыс істеп отырмыз. Біреуіміз жай ғана операторымыз, яғни біреуіміз техникпіз, біреуіміз басқарушымыз. Әркімнің өзінің қойылатын талаптары бар. Яғни осы талап арқылы мен жай ғана оператор болып жүріп, ертең техник қалай болатынында сол ұлттық біліктілік жүйесіндегі жаңағы талаптарға қарап отырып, өзім біліп көре аламын. Сондықтан ұлттық біліктілік шеңберінде рөлі бұл жерде үлкен. Бұнда ұлттық біліктілік жүйесі дегеніміз бір иерархиядан құралады деп айтып өттіңіз. Бұған әкімшілік кіреді, ұлттық орталық органдарда кіреді. Соның ішінде мысалы әрбір саланың өзінің бөлек ерекшеліктері болады деп айтуға болады. Яғни әрбір кәсіптік стандарт болсын, жіктеушідегі бағыт болсын, салаға байланысты бөлінеді. Дұрыс па? Сол салалық кеңестер деп айтып өттіңіз жаңа басында. Сол туралы айтып өтсеңіз, қалай болады, жұмыстары қалай ұйымдастырылған? Өте дұрыс сұрақ. Өйткені мынау жаңа ғана айтып өттім, бүкіл ұлттық біліктілік жүйесінің заңы қабылданған кезде әрбір мемлекеттік органдарға құзыреттілік берілді. Сол саладағы мамандарға қатысты біліктілік талаптары, кадрлар даярлауға қатысты біліктілік талаптарының бәрі сол жаңағы мемлекеттік органдар реттейді. Сол мемлекеттік органдар жанынан салалық кеңестер құрылды. Салалық кеңестердің негізгі міндеті мынау еңбек нарығына сұраныстан бастап біліктілік талаптары, оған қойылатын біліктілік талаптары, одан кейін оның жұмысқа орналасу мәселелерінің бәрін осы салалық кеңес шеңберінде шешіледі. Бүгінгі күні 20 мемлекеттік органда 60-тан астам салалық кеңес бар, әрбір бағыт бойынша. Оның өзіңіз айтып өткендей жаңағы салалық біліктілік шеңбері деген бар. Ұлттық біліктілік шеңберінің негізінде салалық біліктілік шеңбері. Бұл әрбір салада қандай мамандықтар болу керек, оларға қандай талаптар қойылады, және де мансаптық өсуінің бәрін салалық шеңбер арқылы реттейді. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, жаңағы жай ғана оператор, IT оператор болып кіріп, оны администратор болған өсуінің бәрі сол салалық біліктілік шеңбері арқылы көре алады. Ол кез келген қарапайым адамға да бір көзбен көргенде өзінің мансаптық өсуін сол арқылы көруге мүмкіндік береді. Сондықтан мемлекеттік органдар осы бағытта үлкен жұмыстар жүргізіп жатыр. Бүгінгі күні жаңа 60-қа тарта салалық кеңестің 1000-ға тарта сарапшылар бар құрамында. Оның ішінде жаңағы оқу орындарда кірген, қауымдастықтарда кірген, жұмыс берушілерде кірген. Ең басты қуантарлық жағдайы 60% жұмыс берушілер. Өйткені біліктілік талапты қоятын солар. Тағы бір айта кететін жай, салалық кеңестердің ішінде ең бір жақсы көрсетіп отқандарында айта кетуге болады. Оның ішінде энергетика саласы бойынша, мұнай-газ саласында өте жақсы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Кез келген кәсіптік стандарттарды, талаптар талқылағанда, олар кәдімгі кәсіпорыннан жұмыскер, жаңағы сонымен айналысатын адамдарды шақырып, солармен бірге талқылап талапты қояды. Өздеріңіз білесіздер, бұрын кезде бізде жаңағы анықтамалықтар болды. Тарификация қоятын, ЭТКС дейміз, кәсіптік анықтамалар болды. Солардың бәрі біртіндеп жаңағы өзінің күшін жояды. Оның орнына тек қана кәсіптік стандарттар келеді. Яғни кәсіптік стандарттар біздің қазіргі айтып жүрген должностная инструкция дейміз, сол
тарификация дейміз, бәрі осы кәсіптік стандарттар жаңағы арқылы жүзеге асады. Сондықтан бүгінгі күні 864 кәсіптік стандарт бар, 4500-ден тарта кәсіпті қамтып отырмыз. Әлі де бір 3000-ға тарта кәсіпті жаңағы кәсіптік стандарттар әзірлейтін боламыз. Бұл жұмыс бойынша жыл сайын өзіміздің жоспарларымызды бекітіп, мемлекеттік органдармен бірге осы жұмысты үйлестіріп отырмыз. Яғни, мысалы, еңбек нарығында сұраныс және ұсыныс деген екі ұғым бар ғой, иә? Мысалы, кәсіптік стандарттар бұл сұраныстың талаптары болып табылады ғой, иә? Мысалы, өнеркәсіп жұмысшыға қандай талаптар қояды, сол жерде жазылады. Ал білім беру жүйесіне келсек, бұл оларға қалай әсер етеді? Жалпы өзіңіз білесіз, иә, қоғамда көптеген сындар айтылып жатыр, кадрлар тапшылығы бар, бірақ кейбір адамдар, мысалы, жұмыссыздық бар деген сияқты, иә? Яғни адамдар тиесілі жұмыс орнын таба алмай жатыр деген сындар айтылып жатыр. Соған байланысты, мысалы, ұлттық біліктілік жүйесі мен білім беру жүйесі қалай байланысты? Енді ұлттық біліктілік жүйесі туралы заңда жалпы мынау оқу орындарының өздерінің оқу бағдарламаларын әзірлеу кезінде кәсіптік стандарттарды ескеру керек деген заңнамалық түрде бекітілген. Қазіргі кезде оқу орындары бірінші кезекте өздерінің оқу бағдарламаларын әзірлер кезде сол кәсіптік стандарттағы талаптарды ескереді. Жаңа өзіңіз айтып отқан еңбек сұраныспен жаңағы нені байланыстыру осы арқылы жүзеге асады. Бүгінгі күні біз өзіміздің цифрлы платформамызға сол жоғары оқу орындары мен колледждердің дайындаған оқу бағдарламаларын біздің кәсіптік стандарттарды қанша қолданып отыр, соны жаңағы мониторинг жүргізу мәселесін қолға алдық, өзімізге реестрді жасадық. Нақты біздің кәсіптік стандарттар, дағдылар, еңбек функцияларының бәрін соларға бердік. Соны қалай қолданып, қалай оны жүзеге асырып отқан, қазір соны жаңағы анализ жасау жұмысын жүргізіп жатырмыз. Ол үшін екі мемлекеттік органның жаңағы ақпараттық жүйесін интеграция жасадық. Қазір көріп отқанымыз 18 мыңға тарта оқу бағдарламалары 500-ден аса кәсіптік стандарттағы талаптарды ескеріп отыр. Бұны біз әрі қарай жандандырып, цифрландырып, нақты көлемін несін шығаратын боламыз келешекте. Сындарға қатысты не айта аласыз? Мысалы, тапшылық бар, бірақ жұмыс жоқ деген сияқты. Енді осы ұлттық біліктілік жүйесінде жаңағы кәсіптік стандарттардың өзін қолдануының өзі келешекте сол мәселені шешеді деген ойдамыз. Өйткені мынау жаңа жұмыс берушілер айтады, біздің талаптар ескерілмейді. Қазіргі кезде мына кәсіптік стандарттағы талаптарды ескеретін болса, келешекте сол маман өзінің нақты жұмысын тауып, әрі қарай жұмысқа орналасады деген ойдамыз. Енді келешекте солай болады деген сенімдеміз. Алдында айтып өткен болатынсыз, біз еуропалық жүйеге сәйкестендіріліп жатыр, иә, біздің жүйе. Соған қатысты, мысалы, біздің жұмысшылар, біздің кадрлар халықаралық еңбек нарығына шыға ала ма? Және де олардың, мысалы, біліктіліктері, дағдылары шетелдік біліктілік дағдылар жүйесімен сәйкес келе ма? Бұл бағытта қандай жұмыс атқарылып жатыр? Енді жалпы бүкіл дүниежүзілік экономикалық форумның кейбір мәліметтеріне сүйенетін болсақ, бүкіл әлемдегі мамандықтар қайта трансформациялаудан өтеді деп жатыр. Кейбір жұмыс берушілер келешекте өзіміздің жұмысқа алар кезде 86% жұмыскерлерді жасанды интеллекті дағдылар меңгерген мамандарды аламыз деп жатыр. 29%-ға дейін біздің жаңағы жұмыскерлердің өздерінің дағдыларын қайта қарастыратын дейді. Бұл мәліметтер бізге де өте қажет, біздің де саламыздағы жаңа жүйені қайта қарастыруды қажет етеді. Сондықтан да біз қазіргі кезде былтырғы жылы жалпы европалық дағдылар классификаторының негізінде өзімізге жаңағы цифрлық дағдылар банкін жасадық. 12 мыңға тарта банк дағдылар бар. Олар жаңа европалық стандарттар негізінде жасалған. Сол дағдыларда Европада ESCO деп аталайды платформа. Сол платформадағы 27 ел нақты еңбек нарығында жаңадан пайдалы болып жатқан нақты дағдыларды соған енгізіп отырады. Біз соның негізінде өзімізге де сондай платформаға
жеке жаңағы функционал жасадық. Сол функционал негізінде 12 000 дағды еңбек нарығында европалық талаптарға сай дағдылар бар. Оларды біз не істейміз? Бірінші кезекте оқу бағдарламаларын жасар кезде, кәсіптік стандарттар жасар кезде сол дағдыларды ескеруді міндеттейміз. Өйткені ол бүкіл 27 европалық елде қолданып отқан дағдылар. Бұл жүргізіліп жатқан жұмыстың бір бағыты. Одан басқа Турция елімен, Франция, басқа елдермен де үлкен қарым-қатынас орнатып жатырмыз. Солардың тәжірибесін талқылап жатырмыз. Өйткені біз бір орында тұрмауымыз керек. Бізде әлемдік жаһандану кезеңінде бізде сол трендтен қалмауымыз керек. Сондықтан осы бағыт бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Екінші, Европалық одақ, білім одағының үлкен жобасы, Дария жобасы жүзеге асып жатыр. Сол Дария жобасында біз 5 мамандық бойынша Орта Азия елдерінің 5 елінде бірдей кәсіптік стандарттар, яғни бір елдің арасында біздің жұмыскерлердің жаңағы мобильдік қарым-қатынасын қалыптастыратын кәсіптік стандарттар жасап жатырмыз. Сонымен бірге олар біздің жаққа келген кезде олардың да кәсіптігін танитын бір жалпы бір орталық құру мәселесі де қарастырылып отыр. Осы бағытта Турциямен де осындай алдын ала бір келісімдер болды, әлде жүзеге асады деген ойдамын. Рахмет, үлкен маңызды ақпарат. Жаңа айтып өттіңіз, және де көптеген адамдардың ойларында жүрген нәрсе бұл жасанды интеллект. Жасанды интеллект және біздің жұмыс өміріміздегі бұл жасанды интеллекттің рөлі. Ол бізді алмастыра ма, жұмысымызды түрлендіре ма, жалпы әсері қандай деп неше түрлі алаңдаулар бар. Жалпы ұлттық біліктілік жүйесіне жасанды интеллекттің әсері қандай? Оны сіз қолданып жүрсіз ба? Енді шынында жаңағы айтып отырмын, 86% келешекте жасанды интеллект талап етеді деп. Дүниежүзілік экономикалық форумның есебінен алынып отыр. Өйткені біздің әлем бір орында тұрған жоқ. Бұрын 5 жылда бір трансформация жасалатын болса, еңбек нарығында өзгерістер жасалатын болса, қазір 2 жылда бір жасалады. Одан да төмен түсуі мүмкін. Сондықтан біз соның бәріне дайын болуымыз керек. Енді өзіміздің жүйе бойынша бірінші айтып кетейін. Жалпы мынау жаңа кәсіптік стандарттардың әзірлеудің өзін біз жасанды интеллект арқылы жүзеге асыруды қолға алдық. Арнайы конфигуратор жасадық. Сол конфигуратор арқылы біз кәсіптік стандарттардың 80%-ын жаңағы жасанды интеллект арқылы қалыптастырамыз. Яғни дағдылар, қандай дағдылар керек, қандай трудовой функциялар керек, еңбек функциялары бәрін автоматты түрде қалыптастырады. Яғни 80%. Бұл біріншіден бізге не береді? Біріншіден жаңағы жұмысымыз жеңілдетеді. Қазір әрбір мемлекеттік органның жұмысын жеңілдетеді. Екіншіден уақытымызды үнемдейді. Үшіншіден қаражатты үнемдейді. Бұл өте жақсы бағыт. Осы бағытты қазір дамытып жатырмыз. Осы қыркүйек айында іске қоссақ деп отырмыз, жасанды интеллект арқылы. Енді бұның тағы бір ерекшелігі, бұл жерге жаңағы ESCO дейміз ғой, европалық стандарт дағдыларды енгізіп отырмыз. Сосын кейін ONET деген америкалық дағдылар платформасы бар. Сондағы бүкіл дағдыларды сол жерге есепке алып отырмыз. Сонда әлемдегі WorldSkills стандарттары бар. Соның бәрі сол дағдылардың ішіне кіріп, кез келген кәсіптік стандарттардың ішінде есептеледі деп отырмыз. Сондықтан бұл бірінші бағыт. Екінші бағыт, жалпы кәсіптік стандарттарда қазір кезде біз бір талаптардың ішіне кіргізіп отырмыз. Әрбір кәсіптік стандарттар енгізілген кезде еңбек функцияларының ішінде, дағдылардың ішінде жасанды интеллект міндетті түрде болу керек. Өзіңіз кеше ғана көрдіңіз, мынау мемлекет жарлығымен орта білім саласында жасанды интеллект енгізуді жүзеге асыру талабы қойылды. Енді осы бағыт бойынша бірінші кезекте біздің ұстаздарымыздың өзі дайын болу керек қой. Сондықтан ұстаздарға қойылатын талап кәсіптік стандарт арқылы қойылады. Сондықтан осы талапты қазір біз оған біртіндеп ол кісілермен бірге жұмыс жасап, оны отырғызып жатырмыз. Яғни мұғалім қыркүйек айында жаңағы оқуға барған кезде қандай өзі баланы қандай жасанды интеллектпен неге оқыту керек екен өзі білу керек. Сондықтан сол талаптарды енгізу жұмыстарын тоже жүргізіп жатыр. Сол сияқты әрбір мемлекеттік органмен жасанды интеллект енгізу мәселесін қолға алып отырмыз. Рахмет. Сонымен қатар ұлттық біліктілік жүйесінің маңызды бір элементі бәрінің құлағында деп ойлаймын. Бұл ұлттық кәсіптер жіктеушісі болып табылады. Жалпы ұлттық кәсіптер жіктеушісі деген не?
біз оны не үшін қолданамыз, сол туралы айтып өтсеңіз. Енді ұлттық кәсіптер жіктеуіші бұл біздің еліміздегі барлық кәсіптердің бір анықталмалығы деуге болады. Елімізде қандай кәсіптер бар, соны анықтамалығы сол бір жерге жинақталған. Сол кәсіптердің ішінде жаңағы 9 бағыт бар. Яғни қарапайым жұмыскерден үлкен басшыға дейін, жаңағы қызметте жүретін адамдарға дейін қызметтері бар. Должностар дейміз ғой, профессиялар. Соның бәрі енгізілген. Бүгінгі күні 13 мың осындай кәсіп енгізілген. Бұл енді жіктеуішті қайда қолданамыз? Бірінші кезекте жіктеуішті еңбек нарығы, жалпы еліміздегі статистика қолданады. Қанша там жаңағы дәнекерлеуші бар, қанша мұғалім бар, қанша мынау бар, мұғалімнің ішінде еңбек пәні мұғалімі, информатика пәні мұғалімі дейміз ба, бәрін сол арқылы статистика жүреді. Екінші бұл қолданатын еңбек нарығында сұраныстар. Қанша мұғалім керек, қанша жаңағы инженер керек деген сияқты, соның бәрі осы жаңағы жіктеуші арқылы жүзеге асырылады. Үшіншіден, бізде жаңағы еңбек шарттарда осы жүзеге асырылады. Сол сияқты біздің кәсіптік стандарттарды сол кәсіптік жіктеуші кәсіптерге жасалынады. Енді біз оны былтырғы жылы өзгеріс енгіздік, халықаралық стандарттарға сай өзгеріс енгізіп жатырмыз. Өйткені жаңағы айтып өттім ғой, әлемдегі өзгерістер бір орында тұрған жоқ. Жаңа мамандықтар пайда болады, жаңа кәсіптер пайда болады. Соның бәрі біздің жаңағы неде болу керек, жіктеуіште. Өйткені жіктеуіштегі мамандық болмаса, әрі қарай кәсіптік стандарттар, келісім шартта, статистикада жүрмейді. Сондықтан бірінші кезекте осы жіктеуішке өзгеріс енгізілді. Былтырғы жылдың өзінде 900-ге тарта жаңа мамандықтар енгізілді. Өйткені мынау цифровизация, жасанды интеллектке байланысты көптеген жаңа мамандықтар пайда болып жатыр. Бұрынғы енді жай ғана алып қарасаң, логист деп аталатын болса, ол қазір цифровой логист деп аталады. Өйткені барлық нәрсесі цифрланған. Цифровой агроном деп жатырмыз. Сол сияқты жасанды интеллектті оқытатын оқытушы деген сияқты. Жаңа беспилотный дейміз, мына ұшатын аппараттары, солар деген сияқты көптеген мамандықтар енгізілді. Әрине, былтырғы жылдың өзінде біз 9 мамандық енгізсек, 6 айдан кейін қайттан тағы 200 мамандыққа енгізуге сұраныс түсіп отыр. Яғни бұл бір орында тұрмайды, кейбір мамандықтар ескереді, оларды алып тастаймыз да, орнына жаңа мамандықтар келіп жатыр. Соның бәрі осы жаңа ұлттық біліктілік жіктеуіші, ұлттық кәсіптер жіктеуіші арқылы жүзеге асырылады. Енді көптеген жақсы ақпарат бердіңіз. Менің ойымша көп нәрсе түсінікті болды көрермендерге де, бұлмен кәсіби түрде айналысатын адамдарға да. Соңғы жаңалықтарды сіз атап өттіңіз. Енді ұлттық біліктілік жүйесінің алдында тұрған мақсаттар қандай? Біз қай жаққа бет бұруымыз керек? Әрине, ұлттық біліктілік жүйесі бүкіл мынау экономикада басты рөлді атқаратын бір жүйе сияқты болып тұр ғой енді қазір. Сондықтан ең бірінші қарапайым халыққа түсінікті болу керек. Сондықтан біз өзімізде цифрлық платформа бар, соны толық жандандыру мәселесіне, қайта қарау мәселесін қарастырып отырмыз. Яғни кез келген адам мынау еңбек нарығына сұраныстан бастап, еңбек жұмысқа тұруға дейінгі мәселені бір-ақ жерден көре алатындай нету керек, қандай дағдыларды меңгеру керек, қайда оқуға болады, қандай бағытпен қайта өзінің біліктілігін растауға болады деген сияқты осы мәселелердің бәрін бір жүйеге келтірсек деген ойда бар. Әрине, сонымен бірге кәсіптік стандарттарды өзектендіру мәселесі, бұл өйткені жаңағын өзім айтып өттім. Дүниежүзілік экономикалық форумның есебінде былай жазылған, что 59% әлемдегі қызметкерлердің өзінің біліктілігін арттыруға тура келеді. Өйткені өзгерістер көп. Соған байланысты бізде өзіміздің кәсіптік стандарттардың 60-70% жыл сайын өзгеріске ұшырап отыру керек. Ол бір орында тұрмау керек. Негізгі заң бойынша 3 жыл өзгереді деген, бірақ қазір кезде біз 1 жыл сайын, 6 ай сайын дағдыларды енгізіп отыруымыз керек. Жаңа дағдылар пайда болады. Соның бәрін есепке алып отыруымыз керек. Осы бағытта үлкен жұмыстар жүргізілетін болады. Ернат Ғапуұлы, сізге көптен көп рахмет. Өте маңызды, пайдалы ақпарат болды. Еңбек токстың келесі шығарылымдарында сізді асыға күтеміз. Рахмет. Құрметті көрермендер,
осы видеоға лайк басыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер, комментарий жазыңыздар. Сізді де келесі шығарылымдарда асыға күтеміз. Рахмет.